басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде Жанар Меңдігерей, армысыздар. Павлодар облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің басшысы Ернұр Байғұрманов сот санкциясымен 2 ай мерзімге тергеу изоляторына қамалды. Ол 100 000 ақш доллары көлемінде пара алды деген күдікке ілінді. Белгілі болғандай шенеунікпен бірге 2 әріптес те ұсталған. Олар Екібастұздағы банкпен бірқатар коммерциялық ұйымдармен көмір өндіретін кәсіпорын кіретін заман тобының жетекшісі Тасболат Абғожиновтың өтінішін арқылы ұлттық бюро өкілінің назарына іліккен. Тергеу сотында болған күдікті өз кінәсін мойындамады. Адвокаттары Ернұр Байғұрмановтың кәмелет жасқа толмаған балалар мен кепілге қоятын мүліктің барын алға тартып, тергеу кезінде қамауға алмауды талап етті. Алайда олардың өтініші сот тарапынан қолдау таппады. Байғұрмановты қамауға алуға жеткілікті дәлелдер келтірілді. Жеңіл шара қолдану мүмкіндігі жоқ. Ол сыбайлас жемқорлыққа қатысты өте ауыр қылмыс жасады деп күдікті болып отыр. Бұл қылмыс түріне 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қолданылады. Павлодар облыс мемлекеттік кірістер департаменті басқарып келген күдікті тергеу амалдарына кедергі жасап, осы іс бойынша тергелетін қызметкерлерге қысым көрсетуі мүмкін. Сондықтан сот 2 айға қамау жөнінде санкция берді. Қазақстандағы базалық мөлшерлеме өзгерсіз 9% деңгейінде қалдырылды. Бұл туралы ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышев журналистермен ұйымдастырылған брифингте мәлімдеді. Бас банкердің айтуынша, жыл соңына дейін инфляция көрсеткіші 5-7% аралығында сақталады. Сондай-ақ базалық мөлшерлеменің өзгерсіз қалуына сыртқы факторларда әсер етті дейді. Яғни базалық мөлшерлемені сол күйінде қалдыру дегеніміз жеке тұлғалар мен ірі компаниялар үшін депозиттер мен несие пайыздарының көрсеткіші сақталады деген ұғымды білдіреді. Сондай-ақ әлемді экономика мен нарықтағы ахуал инфляциялық өсімге өз салқынын тигізген. Но, к сожалению, те факторы, о которых я сказал, Өкінішке орай сыртқы тұрақсыз құбылмалы факторлар әсер етіп отырған рас, бұл жағдай ұлттық банкке базалық ставканы төмендетуге мүмкіндік бермей отыр. Сол себепті қазіргі нарықтағы ахуал ірі компаниялар мен жалпы тұтынушылар үшін өзгеріссіз қалады. Яғни қазіргі несие депозиттер бойынша орташа пайыздық көрсеткіш 12,14% деңгейінде қалады. Шығыс Қазақстан облысында түзеу мекемелеріне қарасты 17 000 шаршы метрден астам өндірістік ғимарат бос тұр. Бұл жерлер кәсіп ашамын деген адамдарға тегін беріледі. Кәсіпкерге қойылатын басты талап сотталған азаматтарды жұмысқа тарту. Өйткені бүгінде облыста 3500 еңбекке жарамды жазасын өтеушінің тек 75% ғана жұмыспен қамтылған. Толығырақ тілші бейнематериалында. Илья Антропов теміртордың ар жағындағы бос ғимаратты тиімді пайдаланды. Өндіріске арналған аумақтардың тегін берілетін естіген ол өткен қыста бұл жерді рәсімдеп, бетонды өнімдер жасауды бастап кетіпті. Қазір түрмедегі 75 адамды жұмыспен қамтып отыр. Нарықта бәсекеге мықтымыз. Оның өзіндік себептері де бар. Бұл жерде жұмысшыларға беретін жалақы мөлшері төмен. Ғимаратты тегін қолданып отырмыз. Тек коммуналдық шығындарды ғана өтейміз. Ал 22 жастағы Әсет бос өндіріс нысанының бір бөлігінде тауық өсіріп, күніне қала нарығына 250 жұмыртқа шығарады. Әзірге 2 жазасын өтеушіні жұмыспен қамтыпты. Солардың бірі Александр Шестаков. Ол бірнеше ай ішінде құстарды күтіп баптауды меңгеріп алған. Тауықтарға күніне 3 рет жем беремін. Күтімін жасап дұрыс қарасаң, олар да жақсы өнім береді. Тіпті көңіл күйлерін де сеземін. Осы жерден алған еңбекақымды үйдегі 2 балама, әке шешеме жіберемін. Кәсіпкерлердің түзеу мекемесі аумағында іс бастауына мемлекеттік мүлікті жалға беру ережесіндегі өзгерістер оң ықпал еткен. 2014 жылы мемлекеттік мүлікті жалға беру ережесіне өзгерістер енгізіліп, содан бері міне өндіріс ғимараттарын тегін жалға бере аламыз қазір. Осы 4 жыл аралығында облыстық прокуратура және жергілікті атқару органдарының көмегімен 54 жеке кәсіпкер өз өндірісін ашты осы мекеме аумақтарында. Осылайша қазір 765 сотталған азамат темір торда отырса да жұмыс істеп нәпақасын тауып отыр. Дегенмен бос ғимараттарды пайдалы іске жаратуда кәсіпкерлер белсенділік танытса, бұл көрсеткіш бұдан да арта түседі. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, хабар 24. Қостанай облысында ауа райы орақ науқанына айтарлықтай кедергі келтіріп тұр. Бүгінге дейін астықтың 1/4 жиналмаған. Тараптар әзірге гектарына 10,5 центнерден өнім беріп жатыр. Күн ашық болса, өңір диқандарының тәулік ішінде 230 гектар алқапты оруға шамасы жетеді. Астықты аймақтың тынысы жайлы өңірдегі меншікті тілшіміз Абылай Мауданып тарқатып айтып берсін.
Ибраш Естаев басқаратын шаруашылық жылда 15 000 гектар алқапқа тұқым себет. Соның 70%-ға жуығы майлы дақылдардың үлесінде. Дихан бұйыл ауа райының шаруаға аса қолайлы болмағанын айтады. Жауын шашын салдарынан орақты да кеш салды. Қатты бидайды әл бастаған жоқпыз. Бірақ қатты бидайдың түріне қарағанда, ол бір 35-30-35 беріп қалуы мүмкін. Ал енді жұмсақ бидай. Бір 15-17-тен берет шығар деп ойлаймыз өзіміз. Өткені жылдағы мен өзім тәжірибем бойынша. Ал енді кешеден бері мінекі арпаны орып атырмыз. Арпаны орып атырмыз, бұл 27-тен берді. Өткен күзде ылғал, қыста қар аз түсті. Көктемде жаңбыр мол жауғанмен жаз аптапты болды. Мұның бәрі астық шығымына әсер етпей қоймайды дейді диқандар. Сондықтан бидайдың сапасы туралы айтуға әлі ерте. Қазіргі таңда аймақта 900 000 гектардан астам алқап орылып үлгірді. Бұл жалпы көлемнің 22%-ы. Егін жинауда оңтүстік өңірлер алда келеді. Мәселен, Жангелдин ауданында 65%-дан астам бидай жиналған. Жиын терім науқанын ойдағыдай өткізу үшін бүгінге дейін жеңілдетілген бағамен 40 000 тонна дизелді отын жеткізілген. Жанар жағармай жағынан мәселе жоқ. Облыста астық сақтауға рұқсат алған 43 кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Одан басқа ауыл шаруашылық құрылымдарында 4-1 миллион тоннаға жуық астық қоймалары бар. Жалпы алғанда 7-8 миллион тоннаға сыйымдылығы бар. Бізде астық сақтау орындары облыс бойынша жалпы бар деп айтуға болады. Ол жиналған өнімін сақтауға толықтай жеткілікті. Егін жинауға бүгінде 9,5 мың комбайн жұмылдырылған. Өңір дейхандары биылда 5 миллион тоннадан артық астықты қамбаға құямыз деп жоспарлап отыр. Бастысы ел ырыздығын асырап етпей жинап алуға ауа райы мүмкіндік берсе болғаны. Абылай Маудан, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. 2019 жылдан бастап елімізде егін жинау жұмыстарына арналған арзандатылған жанар жағармайды электронды бөлу және өткізу тәжірибесі енгізілмек. Биыл бұл пилоттық жоба Павлодар өңірінде сәтті жүзеге асты. Жалпы Жамбыл және Түркістан облыстарында егін жинау науқаны аяқталып қалды. Биыл бұл өңірлердегі орташа түсімдік гектарына 21 центнерді құраған. Ақтөбе, Алматы, Батыс Қазақстан, Павлодар, Қызылорда және Шығыс Қазақстан облыстарында астық әлде орылып жатыр. Болжам бойынша биыл 20 миллион тонна өнім жинау көзделген. Қуаңшылық жағдайға қарамастан бұл жақсы көрсеткіш. Естеріңізге салайық, 2016 жылы елімізде астық рекордтық мөлшерде жиналған. Ал өткен жылы 21 миллион тонна өсімді місе тұттық. Мамандар техникалардың сақадай сай екенін айтып отыр. Ақтөбеде мектеп асханаларының комбинаты құрылды. Пилоттық жоба оқушыларды сапалы әрі пайдалы аспен қамтамасыз етуге бағытталған. Әзірге бұл бастама қаладағы 5 мектепте қолға алынған. Оқу ордасындағы асханаларға жартылай дайын өнімдер жеткізіледі. Бұл жерлердегі аспаздар тазартылған азық-түлікті оқушыларға дайындап беріп отырады. Тағы бір жаңалығы қолма-қол ақша төлеу үрдісінен бас тартқан. Яғни әрбір атана бүлдіршінің жеке карточкасына ғана қаражат құйып отыруы тиіс. Төлем картасы есік аузындағы турникеттермен де біріктірілген. Болашақта бұл карталармен қоғамдық көліктегі жол ақысында төлеуге мүмкіндік туады. Ол ең біріншіден баланың қауіпсіздігі, сосын атанаға бақылау. Атана біліп отырады бала сол күні тамақтанды ма, қандай мөлшерге тамақтанды, берілген қаражат ол қолында баланың жүрмейді. Атыраудағы жоғарғы техникалық колледжді жаңа оқу жылынан бастап шетелдік компанияларда өздеріне қажетті мамандарды оқыталады. Мемлекет басшысының әлемдік деңгейдегі колледждер ашу жөніндегі тапсырмасына сәйкес ашылған бұл оқу орны бүгінде мұнайға саласына мамандар даярлайтын біреге жоғары техникалық білім ордасына айналды. Қазір мұнда мұнайға сөндірісі және өте терең ұңғымаларды бұрғылау технологиясы, химиялық инженерлік технологиясы, өндіріспен кен алаңын электрмен қамтамасыз ету, күрделі қондырғылардың жұмысын бақылау, өлшеу технологиясы секілді аса қажетті мамандықтар оқытылады. Ал жаңа оқу жылынан бастап колледж, Мальта және Швейцария жоғарғы техникалық оқу орындарымен бірігіп маман даярлау жөнінде келісім шартқа қол қойды. Шетелдіктердің беделді оқу орындары профессорларының Атырауға келуіне байланысты енді әлемдік деңгейдегі компаниялар өз жұмысшыларын осында оқытпақ ниетте. Мамандарға әлемнің кез келген мұнай газ кәсіпорнында жұмыс істеуге рұқсат ететін халықаралық сертификат беріледі.
Бұған дейін компаниялар осы Европаға жіберіп кадрлар дайында отырған болатын. Қазақстанда жұмыс кадрлар жетіспеушілігіне байланысты. Бүгін мұны қазіргіңде осы ОПЕК Петротехникалық базасында Европалық халықаралық стандартқа сай және Европалық сертификат және диплом алатын кадрлар дайырлауға мүмкіндік туындап отыр. Және де айта кететін мәселе осы шараны ұйымдастыру және де осы халықаралық стандарт бойынша білім беру компаниялардың көмегі есебінен жүзеге асырылып отыр. Ақтөбенің медициналық кластер орталығында 50-ші трансплантация операциясы сәтті өтті. Әпкесі туған бауырына бір бүйрегін беріп, ажалдан арашалап қалды. 2014 жылы өңірде органдарды трансплантациялаудың арнайы бағдарламасы жасалған еді. Сол уақыттан бері 38 науқастың бүйрегі 12 адамның бауыры алмастырылды. Батыс аймақта мұндай күрделі операция тек Ақтөбеде жасалады. Облыстық көп салалы аурухананың базасында заманауи жабдықталған бөлімше ашылды. Басында Оңтүстік Корея мен Түркиядан хирургтер келіп, жергілікті дәрігерлерге шеберлік сағаттарын өткізді. Бірнеше операция шетелдік мамандардың көмегімен жасалды. Қазір ақтөбелік дәрігерлердің өздері сәтті жасап жүр. Соңғы жылдары қайтыс болған адамның мүшесін трансплантациялау тәжірибеге енгізілді. Осы уақытқа дейін 8 бүйрек, 1 бауыр органы көз жұмған адамдардан алынған. Өткен аптада біз трупный трансплантация жасадық. Екі бүйрек алып, екі науқастарға салдық. Қазіргі жағдайлар орташа дәрежеде. Олар қазір емдерін алып атыр, бүйректерін жасап тұр. Бәрі бұлай қалпына келе жатыр. Шетелдің әріптестермен жұмыс істегенде олар бізге келіп, бізді үйретіп, және біздің мамандарды шетелге алып барып, сол орындарында үйретеді. Орталық сайлау комиссиясының мүшелері мәслихаттардан шығып қалған депутаттардың орнын толықтыру туралы мәселені қарастырды. Осыған байланысты ел бойынша тұтас алғанда 83 бос округ құрылған. Бұл туралы Берік Имашевтің төрағалығымен өткен отырыста айтылды. Осылайша 28-ші қазанда өтетін сайлау науқанына кейбір депутаттардың қатыспауына олардың тұрғылықты мекен жайын ауыстыруы, мемлекеттік қызметке қабылдануы, отставка туралы және жеке өтініші өзге елдің азаматтығын алуы және өмірден озуы сынды жағдайлар басты себеп болып отыр. Айта кетейік, кандидаттардың ұсыну биыл 28-ші тамызда басталып, 27-ші қыркүйекке дейін жалғасады. Ал оларды тіркеу жұмыстары 2-ші қазанда аяқталады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қырғызстандағы саммитте түркі әлеміндегі 100 жаңа есім жобасын әзірлеуді ұсынды. Ал былтыр елімізде басталған бұл 100 жаңа есім жобасы биылда жалғасын таппақ. Байқауда өткізуге мұрындық болғандар осы жылғы конкурсқа Шалғайдағы елді мекендерде тұратын жас таланттарды көптеп қатыстыруды жоспарлап отыр. Айтуларынша, дарынды өрендердің дені қоғам назарынан тыс қалып отыр. Олардың ерен еңбегін көбіміз елеп ескермейміз. Ал 100 жаңа есім жобасы осындай озық жастардың елге танылуы мүмкіндік береді. Байқауға қатысатын үміткерлердің өтінішін қазан айының ортасына дейін қабылдайды. Мұқым жұрт оларға ғаламтор арқылы дауыс беріп, үздіктерін таңдайды. Сайыс нәтижесі 90 айында жарияланбақ. Қазақстан халқының 42% әлемге үшін ауылда тұрады. Сондықтан әсіресе мынау аймақтардағы, ауыл жердегі талантты, шынымен лайықты демеу сұрап жүрген, яғни халықтан, қоғамнан, мемлекеттен, биліктен қала берді, белгілі бір марапатты күтіп жүрген, мынау өзіне рух алу үшін, ары қарай өзінің күшін жандай қызметіне салу үшін осындай қажет етіп жүрген азаматтар бар. Яғни дәл соларды анықтау үшін үкіметтік емес ұйымдар енді аянбайды деп ойлаймыз. Су добынан Қазақстанның ерлер құрамасы Индонезияда өткен Азия ойындарынан бас жүлдені жеңіп елге оралды. Алматы әуежайында чемпиондарды құрметпен қарсы алды. Естеріңізге салайық, Азияданың ақтық сынында ел жігіттері Жапония құрамасымен кездесіп, 8-7 есебімен жеңіске жетті. Тарих беттеріне үңілсек, ватерполшыларымыз 6 рет чемпион атанған. Тек Дохадағы Азия ойындарында 3-ші орынды иеленген. Жақсы, өте қуаныштымын осы дәрежеге жеткенім. Ойын өте қиын болды. Жеңіл ойындар болған жоқ осы турнирде, осы Азия ойындарында. Германияда ұйқысыздықпен күресетін робот көрмеге қойылды. Оны голландиялық ғалымдар жасап шығарған.
Сомдық істеп аталатын бұл робот кәдімгі жастыққа ұқсайды. Құрастырушылардың айтуынша оны құшақтап ұйықтауға болады. Қолданушылар арнайы қосымшалар арқылы ұйықтататын әуе немесе басқа да дыбыстарды таңдап алады. Сомдық құлтемірі сонымен қатар күн сәулесін алмастыратын шамдармен жабдықталған. Мұндай роботтар бірнеше айдан кейін сатылымға шығарылады. Астанадан Парижге бағытталған үлкен веломарафонға қатысушылар Берлинге жетті. Еске салса, көзін ашар көретін және зағып велосипедшілер осыдан бір ай бұрын Европаға сапарын бастаған болатын. Осы кезде олар 4000 шақырым жолды жүріп өткен. Берлиндегі елшілік жерлестерімізді зор қошеметпен қарсы алды. Кездесуге Германиядағы дипломаттарымыз бен студенттеріміз және осы елдің зағиптар қоғамының мүшелері қатысты. Рейнда сөз сөйлеген елші Болат Нүсіпов Астана Париж веломарафонының маңызлығына тоқталса, қатысушылар бұл жоба өмірлері мен өзге адамдардың тағдырын қалай өзгерткенін айтып берді. В Белоруссии прокатили женщину, которая мечтала проехать на велосипеде, но она была в инвалидной коляске. Беларусьте мүгедек арбасындағы әйелді кездестірдік. Ол велосипедке мінуді армандап жүрген екен. Оны тандемге отырғызғанымызда қуанышын жасырмады. Вязмада да бізді жылы қарсы алғандар кездесті. Қатысушылардың бірі ұлы таңғы алтыда тұрып спортпен айналыса бастағанын айтты. Біздің әрекетіміз үлгі болғанын спортшылар мен саясаткерлерден жиі естіп жүрміз. Осыған ризамыз. Елшіліктегі қабылдаудан кейін экскурсия өтті. Спортшыларымыз Рейхстаг, Бранденбург қақпасы, мұражайлар аралы секілді Берлиннің көрікті жерлерін аралап шықты. Жергілікті тұрғындар мен туристер байрағымызды көріп жобаға қызығушылықтарын танытты. Вообще все казахстанцы. Бос уақытымда бизнеспен айналысып, отбасыма уақыт бөлемін. Гольболдан Қазақстан құрамасының капитанымын. Тауға баруды және жүгіруді ұнатамын. Бүкіл қазақстандықтарға айтарым, ең маңыздысы қимыл етуге ықыласыңыз болуы керек. Қалғаны өзімен келеді. Әсіресе нашар естейтін немесе көзі нашар көретін адамдарға үйде отырмай көшеге шығыңыздар дегім келеді. Үлкен жол кішкентай қадамнан басталады ғой. Астана Париж веломарафоны осыдан бір ай бұрын басталған. Жалпы өтетін қашықтығы 5000 шақырым. Арттарында Қазақстан, Ресей, Беларусь пен Польша жерлері қалды. Осындай ұзақ жолға аттанардан бұрын қатысушылар көп жаттыққан. Нужно вести здоровый образ жизни. Салауатты тұрмыс дәстүрін ұстану, шарап ішпей шылым тартпау қажет. Денеңді шынықтырып, белсенді өмір сүру керек. Тандемдерге мінген велосипедшілеріміз алғаш рет Орталық Азиядан Еуропаға жеткен. Бұл велосапар тарихта қалары сөзсіз. Енді Эйфель мұнарасына жету үшін 1000 шақырымнан аса жол қалды. 8-ші қыркүйекте Парижге жету көзделіп отыр. Жамбыл Зинолла, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Германия. Ливия астанасы Триполи қаласында қарулы топтар арасындағы қақтығыс басылар емес. Осы жағдайға байланысты шаһарда төтенше жағдай жарияланды. Қаланың оңтүстік және батыс аудандарындағы қақтығыстардың басылмағанына бір аптадан асқан. Салдарынан 40-қа жуық кісі жарақат алып, ондаған адам жарақат алған. Бұған дейін тараптар бітім жасасуға келіскенімен бұдан еш нәтиже шықпады. Айта кеткен жөн, 2011-жылы диктатор Муаммар Каддафиді биліктен тайдырған азамат соғыстан кейін Ливиядағы ахуал күрт нашарлап кеткен еді. Қазір ел бірнеше анклавқа бөлініп, әрқайсысы әртүрлі топтардың бақылауында. Бұның кесірінен Ливия босқындарының теңіз арқылы Еуропаға баратын негізгі транзиттік пунктіне айналып отыр. Жаңалықтарымызды қызықты ақпаратпен аяқтайық. Праганың оңтүстік шығысынан 280 шақырым жерде орналасқан Угерское городище қаласында әуе шарларын ұшудан ұлттық чемпионат өтті. Әлемнің 20 елінен келген командалар түрлі түсті ұшу аппаратын көкке көтерді. Ал кешкісін қатысушылар көрермендерге ерекше көрініс сыйлады. Осы сағатқа кепскен жаңалықтар легі осымен тамам. Келесі қазақ тіліндегі жаңалықтар топтамасымен Астана уақыты бойынша сағат 9:00-де таныс боласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалық күтіңіздер.